Тарас қалалық ішкі істер басқармасының жергілікті полиция қызметіне жаңа басшы тағайындалды. Халық қалаулары облыстық деңгейде қызмет еткен полиция майорына қандай сенім артады? Шаһардың қауіпсіздігі мен тыныштығын күзету міндеттелген қызметке кім бұйырды? Бұл туралы қалалық мәслихаттың кезекті сессиясында белгілі болды. Күн тәртібінде қаралған алғашқы мәселе бойынша қалалық ішкі істер басқармасының жергілікті полиция қызметі басшысының лауазымына Уәлихан Сексенбаев лайық деп танылды. Бұған дейін облыстық ішкі істер департаменті жергілікті полиция қызметі басшысының орынбасар қызметін атқарып келген полиция майоры аталған салада 2000 жылдан бері еңбек етіп келеді. Көшеде маскүнемдер мен нашақорлардың күн санап артып бара жатқанын тілге тиек еткен депутаттар бірінші кезекте осы жағдайды ретке келтіру керектігін айтып, жаңа басшыға сенім білдірді. Жиында депутаттардың алдында бұданда өзге де өзекті мәселелер қойылды. Тараз қаласының әкімі Ғалымжан Абдраимов жергілікті полиция қызметіндегі штаттық қысқарту мәселесіне халық қалауларының араласуын сұрады. Оның айтуынша қала қауіпсіздігін қамтамасыз ету және қылмыс деңгейін төмендетуге полицейлерді барынша жұмылдыру қажет. Ұлғайтуды сұрайын ба деп отырсам, бүгін естіп жатырмын 30 адамға қысқарту жағын. Соған бірігіп хаттайындайық, құрметті депутаттар, бұл жағынан қолдау жасасаңыздар деп ойлаймын. Кешегі қала мен бүгінгі қаланы салыстыруға болмайды ғой. Бүгінгі күні осы 27-ші күні қала күні деп белгілеп отырмыз. Қала күнінде 12 нысан ашамыз деп отырмыз. Ары қарай осы жылдың аяғына дейін тағы бірнеше нысан ашылады. Ендігі жарты жылдыққа Асқар Исабековтің біздің алдымызға қойып отқан талабы өте үлкен. Шахристан басталады, Тектұрмас басталады. Енді айта берсек, оның барлығына ертең біз қарауымыз керек болады. Сондықтан қазір қысқартып тастағаннан кейін адам сұрап жатқаннан гөрі бүгіннен бастауымыз керек.